Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен бірге Қали Әубәкіров, Қаражашық YouTube арнасы. Отандық вакцина Казвакты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қашан мойындайды? Биыл қажылыққа барам деуші отандастарымыз шекарадан өте алады ма? Елде коронавирус жағдайы не болды? Қазақстанда вакциналардың неше түрі егіледі? Әлемде КВИ-дің 171 миллион астам жағдайы тіркелген. Тәулігіне 392 мыңнан астам жағдай тіркелуде. 3,5 миллион астам адам қайтыс болды. Өлім-жітім көрсеткіші 2,1%. Әлемдік рейтингке сәйкес Қазақстан 221 елдің ішінде сақтанушылық көрсеткіші бойынша 104-ші орында. Ал әлем көрсеткіші бойынша соңғы 4 аптада Қазақстанның позициясы 5 бірлікке жақсарды. 107-ші орыннан 112-ші орынға ауысты. Жалпы республикада коронавирус инфекцияның жұқтырудың төмендеуі жалғасуда. Соңғы аптада КВИ жағдайлардың саны 15 мыңнан 12 мыңға дейін немесе 2 аптамен салыстырғанда 21%-ға төмендеді. Соңғы айда сырқаттанушылық 1,6 есеге төмендеді. Бүгінгі күні елде вакцинаның 3,2 миллион дозасы пайдаланылды. Оның бірінші компоненті бойынша 2 миллион 131 мың 519 адам егілді. Бұл тиісті халықтың 21%-ын құрайды. Екінші компонентпен 1 миллион 74 мың 954 адам қамтылды. Егу пункттерінде вакцинаның саны жеткілікті деп хабарлайды денсаулық сақтау министрлігі. Бірінші компоненттің 330 мың доза, екінші компоненттің 811 мың доза вакцина бар. Маусым айында КВИ вакцинаның 2 миллионға жуық қосарлы дозасы жеткізіледі деп күтілуде. Қытайлық коронавак вакцинаның 500 мыңнан астам дозасы алынды. Осылайша, Қазақстанда 4 вакцина қолжетімді болады. Үкімет бұған дейін мамыр айында 2 миллион адамды вакциналаудан өткіземіз деп мәлімдеген еді. Билік сәуір айында да солай деп мәлімдеген. Елде ресейлік Спутник 5 вакцинасымен қатар, қазақстандық Казвак және Біріккен Араб Әмірлігінде өндірілген қытайлық Sinopharm компаниясының Hayat-Vax вакцинасы пайдаланып жатыр. Бірақ вакцинамен екпе салғаннан кейін қайтыс болған бірнеше жағдайларда елімізде тіркелді. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың сөзінше, жоғарыда аталған өлімдер тікелей вакцина себебінен емес, әрбір жағдай өзгеше деп дөп айтты. Сонымен қатар, оның сөзінше, егер өлім вакцина әсерінен екені дәлелденсе, онда ол вакцина түрін егуді тоқтатуға шешім қабылдауы мүмкін деп айтқан болатын. Осы жағдайларды шамалап өңіліп қарастырсақ, жеке пікірім, вакцина әсері бар деп санаймын. Себебі қайтыс болғандардың көбісінде жүрекпен ауыру мен қан қысымы сияқты жиі кездесе бастаған аурулар бар болған екен. Демек, ол ауруға кез келген дүние әсер етуі мүмкін еді. Сол екпе адамның денсаулық жағдайын ушықтырып, өлімге алып келді деген күмән туындайды. Жалпы екпе дегеніміз вирустың жеңілдетілген түрін адам организміне енгізіп, ол табиғи түрде оған қарсы тұруы керек. Демек, адамда екпе салмастан бұрын шартты түрде коронавирус болуы мүмкін. Ал егілгеннен кейін оған үстінен тағы вирус қосылып, организмді әлсіретіп, адам жағдайын қиындатуы ықтимал. Оған дәлел ретінде менің айналамда осыған ұқсас 2 жағдай тіркелген еді. Вакцина салмастан бұрын меніңше адамның вирус бар жоғын анықтап, денсаулықтың жағдайын жетік тексерген жөн. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Адханом Гебрейесус Қазақстандағы вакциналау қарқынына жоғары баға берді. Бұл туралы ол мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевпен видеоконференция режимінде өткен кездесу барысында мәлімдеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысының айтуынша, қыркүйекке қарай жер шарындағы халықтың 10%-ына екпе егіліп, жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 30%-ға жетуі мүмкін. Президент елімізге пандемия кезінде көрсеткен қолдауы үшін ризашылық білдіріп, Қазақстанда коронавируспен күресу үшін қабылданып жатқан шаралар жөнінде мәлімет берді. Атап айтқанда, Тоқаев Казвак вакцинаның клиникалық сынақтарының алдын ала нәтижелері туралы айтты. Отандық вакцинаның тиімділік деңгейі 96%. Қазіргі уақытта салалық органдар отандық вакцинаға келісім алу үшін Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен жұмыс жүргізіп жатыр. Қазақстандықтар биыл да қажылыққа бармай қалуы әбден мүмкін. Сауд Арабиясы тек вакциналаудан өткен адамдарға кіруге рұқсат берді. Бірақ Казвак және Спутник 5 тіпті Hayat-Vax вакциналары бекітілген тізімге енбеген. Қажылық барлық санитария нормалары мен шектеулерді сақтай отырып өтеді. Әзірге қанша мұсылманға қажылыққа баруға мүмкіндік берілген туралы нақты ақпарат жоқ. Белгісі Pfizer, AstraZeneca, Johnson & Johnson және Moderna препараттарын салған шетелдіктер ғана кіре алады. Жағдайды қиындататын тағы бір нәрсе, ел билігі
қажыларды тек тікелей рейстермен жеткізуді талап етті. Қазақстанда мұндай мүмкіндік жоқ. Жоқ дегенде бар, бірақ билікке ол керек пе? Сонымен қатар мұсылмандардың көбісі елдегі вакциналардың бір түрін салып үлгерді. Ал Еурокомиссия бекіткен препараттарды шартты түрде басқа елде жасауға ниеттенсе де енді сала алмайды. Себебі басқа екпенің бірінші компонентін егілген. Қорытындыға келгенде, коронавирус жағдайы елімізде әлі де ауыспалы болып келеді. Ресми статистикаға бір жағдайды суреттесе де, жалпы жағдай басқа болуы ықтимал. Ал вакцина салғандар абай болуы керек, себебі оны егу ертең өлімге де алып келуі мүмкін. Сонымен қатар, екпе егіп, шетелге емін-еркін шығудың амалда емес екені қаржылық жағдайы дәлелдеп отыр. Қалай не болса да аман болыңыздар, сақ болыңыздар. Арнамыздан алыстамай лайк басып, пікір білдіріңіздер.